Ирак астанасы Бағдатта болған ланкестік әрекетке байланысты елде 3 күндік аза тұту жарияланды. Естеріңізде болса, күні бұрын шаһардың адам көп жүретін ауданында жанкешті көлікке қойылған жарылғыш зат іске қосқан болатын. Соның салдарынан соңғы мәлімет бойынша 160-тан астам адам ажал құшып, тағы шамамен осыншасы жарақат алған. Кейін қанды қырғында Ирак пен Левант ланкестік тобы өз мойнына алды. Шабуылды Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы қатаң сынға алып отыр. Пан Ги Мун қаза болғандардың жақындарына көңіл айтып, кінәлілерді жауапқа тартуға шақырды.